Мөлдір, мұнда қара, мұнда жидектер көп. Қарыш? Қырбасы толған бүлдірген. Мұндай өнім солтүстік Қазақстан облысында соңғы жылдары болмаған екен. Ақу Нұрлыбаева Озерное селосының тұрғыны. Күн ісіп, алқада жидек қызарысы мен шелегін алып орманға жол тарту азаматшаның күнделікті әдетіне айналған. Биылғы жылы біздің осы аймағымызда бүлдірген көп өте. Теріп жатырмыз, теріп алып сатып жатқандар бар. Мінекей бір жарым екі сағаттың ішінде бір шелек теріп алдық. Қыстың қамы, қысқа азық. Ягода свежая, вкусная. Подходим, покупаем ягоду. Наталья Сагандыр бір күн дала басында жидектерді жинаса, келесі күні оларды саудалайды. Табысы да жаман емес. Осының арқасында балаларымды мектепке дайындаймын дейді ол. Биыл жидек өте көп, ерінбеген адамдарға пайда. Көпшілігі осы жеміс жидектің арқасында күн көріп келеді. Тіпті қысқы отындарында дайындап алады. Күнделікті шаруадан қолы босамайтын азаматтар жидекті қала базарларынан сатып алып жатыр. Қазір ол шаһарымыздың кез келген сауда орындарында саудалануда. Бағасы да қалта көтерерлік. Мәселен, мынадай 5 литрлік жидектің құны небәрі 1,5 теңге. Бүлдірген Мария Панферованың сүйікті жидегі 12 келісін арнайы сатып алып, қазір оны қайнатуда. Қыстың күні емдік қасиеті де мол дейді ол. Оның үстіне жидек сұрапыл соғысшылдары азаматшаның күнделікті азығы болған екен. Бұл біздің таңғы түскі тіпті кешкі асымыз болатын. Шыны керек ол кездері нан ешқандай тамақ болмады. Сонда осы жидекпен тамақтандық. Жидекті уақытылы теріп алған жөн, өйткені ол 12 күннен соң ағып кетеді. Осыны ескерген солтүстік қазақстандықтар қазір табиғат ананың бергенін дер кезінде жинап алумен әлек. Солтүстік Қазақстаннан Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Дмитрий Рура,